Сайрам жері түгін тартсаң майы шығатын өңір. Сондықтан да бұл аймақта диханшылық ертеден ақтамыған. Мәселен, осы ауданға қарасты Көлкен тауылының тұрғындары да осы саланы кәсіп еткен. Ал дихан үшін ең қолайлысы жер мен ағын су. Міне, осыған орай тұрғындар қазір қыс ауасы болса да ауылға келетін Көлкен каналын асар әдісімен тазартуда. Қыстың қамын жазда ойла деген, осыны ескерген көлкенттік тұрғындар жаздың қамын қыста ойластыруда. Олай болатын себебі осы Көлкент ауылына келетін мына 7 шақырымдық Көлкент каналын Көлкенттегі диханшылықты кәсіп еткен тұрғындар қыс мезгілінде асарлата тазалауда. Тұрғындар мен шаруалар үшін осы ауылға баратын Көлкент каналының маңызы зор. Сондықтан да тұрғындар биыл осы каналды ерте көктемге дейін тазалауды қолға алған. Тұрғындар өтініші ескеріліп, су шаруашылығына арнайы техника бөлінген. Көктемге дайындау үшін қазір бил ерте бастап халық үшін істеп жатырмыз. Құда қаласа, мені ватқозға рахмет, экскаватор беріп, осында жардан беріп жатыр. Қалғанына асар жол мен өзіміз істеп жатырмыз, Құда қаласа. Енді міне жартысына жетіп қалдық, Құда қаласа. Тағы біраз сабыр қылсақ, до конца жетіп алсақ, көктемге дайын боламыз, Құда қаласа. Каналымыз таза болып қалады. Біраз уақыттан бері тазарту көрмеген каналды қазір қамыс пен шөп басып кеткен. Оған арнайы техника болмаса, қол күші жетпейтіні анық. Сондықтан бұл мәселе үшін арнайы техникамен көмектескен мекемелер мен оған ықпал еткен аудан басшыларына тұрғындардың айтар алғысы шексіз. Жалпы Көлкент ауылдық округі бойынша 22,5 мыңнан астам халық тұрады. Осы бұл канал бір Көлкент ауылын сумен қамтамасыз етеді. Көлкент ауылында 9,5 мыңдай халық тұрады. Сол халықтың мұң мұқтажын осы көлдің суымен көктем бойы, жаз бойы суын ішіп келеді. Каналды қазіргідей қыс мезгілінде тазартудың да мақсаты бар. Өйткені бұл жұмыстар шаруаның қолы бос кезінде тазаланса, көктемгі науқан кезінде дайын тұрады. Бұл дихандар мен тұрғындардың диханшылық және үйіргелік жұмыстарының дер кезінде басталып кетуіне зор мүмкіндік туғызбақ. Сайрам ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, Садыр Абдыманап, жаңалықтар.